Қазақстанның авиациялық әкімшілігі ұшу қауіпсіздігін бақылау талаптарын күшейтеді. Қазір елімізде осы жазда өтетін ИКАО тексерістерінен дайындық жүріп жатыр. Бұл негізгі талаптарға сәйкестікті анықтау шарасы дәл осы халықаралық ұйымның 2023 жылдың соңы мен 2024 жылдың басына жоспарланған кешенді аудиттің бір бөлігі. Оның қорытындысы бойынша Қазақстан ИКАО халықаралық талаптарына сәйкестік көрсеткішін 80%-ке жеткізуге ниетті. Технический контроль и надзор в области. Қазақстанның авиациялық әкімшілігінің негізгі міндеті ұшу қауіпсіздігі мен авиациялық қауіпсіздік саласын техникалық бақылау мен қадағалау. Бұндай басқару моделі 100% мемлекеттің қатысуымен ТМД елдерінің ішінде алғаш рет Қазақстанда құрылды. Қазақстан впервые среди стран СНГ. Қазақстанның авиациялық әкімшілігі жыл сайын әуе компанияларын және аэродромдарды сертификаттап, аэронавигациялық аудит жүргізеді. Арнайы қызметтер мен инспекциялық тексерістер жасайды. Осы орайдағы маңызды деген жұмыстардың бірі ұшу алаңдарының жарамдығын тексеру. Будем выезжать на взлетно-посадочную полосу, чтобы проверить фактическое состояние взлетно-посадочной полосы, в саму летную полосу смотреть, наличие, имеются ли препятствия, потом в соответствии с требованиям по маркировке, сейчас просмотрим. Аэродромды инспекциялық тексеру барысында алдымен оның жағдайына баса мән беріледі. Алаңның үстіңгі қабатын таңбалауға, оның құрылымына, кедергілердің болмауына назар аударылады. Биыл дәл осындай 20 тексеріс жүргізілді. Как вы знаете, в Казахстане 25 сертифицируемых аэропортов, из них 18 международных. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстанда сертификатталған 25-ке тарта әуежай бар. Олардың 18-і халықаралық әуежай болса, 7-і ішкі рейстерге арналған. Сондай-ақ 6 сертификатталған тікұшақ алаңы жұмыс істейді. 2020 жылы біз 900-ден астам ескерту жасадық. Олардың бәрі дер кезінде қалпына келтіріліп жатыр. Бұндай олқылықтар санын әлдеқайда азайту үшін біздің департамент пен аэродром және ұшу қауіпсіздігі бойынша нұсқаулықтар әзірленіп жатыр. Руководство по аэродрому и система управления безопасностью полетов. Қазақстанның авиациялық әкімшілігінің құрылғанына 2 жыл болды. Осы уақыттың ішінде мамандар қыруар іс тындырды. Осының нәтижесінде елімізде ұшу қауіпсіздігін сертификаттау бағытындағы жұмыстардың сапасы арта түсті.